Грекиядан Болгарияға мұнай тасымалдайтын жаңа құбыр салынатын болды. Бұл туралы Грекия премьер-министрі Кириакис Мицитакис мәлімдеді. Осы құбыр арқылы Қара алтын Егей теңізіндегі Александрополис айлағынан Қара теңіздегі Бургас айлағына тасымалданады. Осылайша Болгария өз еліндегі жалғыз мұнай өңдеу зауытын шикізатпен қамтамасыз етпек. Өткен жылдың соңында Еуроодақ ресейлік мұнайға эмбарго жариялаған болатын. Сонда Кириакис Мицитакис Болгарияға өз ел аумағындағы сұйытылған табиғи газ терминалын пайдалану ұсынды. Грекия Балкан өңіріндегі газ тасымалдайтын негізгі бағдарға айналуды көздеп отыр. Осы мақсатпен құбырлардағы жетілдіруге 1 миллиард доллар жұмсалмақ. Нәтижесінде 2032 жылға қарай көрші елдерге экспорттайтын газ көлемін 4 есе арттырады.